армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Рыскүл Айткарым қызы. Алдымен бүгін күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Семейде көп атқарымды көлік картасы іске қосылды. Енді оқушылар мен мұғалімдер көлік карталарын автобустармен қатар мектеп асханаларында тамақтану үшін де қолдана алады. Өткен жылы қаламызда алаяқтық пен тұрмыстық қылмыстар көп жасалған. Бұл туралы нөмір 2-ші сотта ұйымдастырылған баспасөз конференциясында айтылды. Семейде мектеп кітапханасына кітап сыйлайық акциясы өтуде. Мақсаты әрбір отбасында оқылған кітаптарды кітапханаларға тарту ету. Қала әкімі Нұрымбет Сақтағановтың төрағалығымен Семей қалалық мәслихатының Нұр Отан партиясы депутаттық фракциясының отырысы өтті. Жиын барысында фракция құрамындағы халық қалаулылары 2021-2025 жылдарға арналған партиялық сайлауалды бағдарламаны жүзеге асыру жөніндегі жол картасында белгіленген міндеттердің орындалуы туралы талқылады. Қазір Нұр Отан фракциясы депутаттарының алдында халықтың әл-ауқатын арттыру мен қалалық инфрақұрылымды жақсарту бойынша нақты міндеттер тұр. Осыған байланысты сайлаушылардың ең өзекті мәселелері қамтылған партияның сайлау алды бағдарламасын жүзеге асырудағы жүйелі жұмысқа үлкен мән беріледі. Бүгінгі таңда облыстық мәслихатта Семей қаласының атынан 6 депутат бар. Нұр Отан партиясы фракциясынан 20 халық қалаулысы қалалық мәслихаттың құрамында. Олардың әрқайсына Семейдің белгілі бір аумақтары, оның ішінде шеткі аудандар да бекітілген. Халық қалаулылар арасында сайлау алды бағдарламаның барлық тармақтарын жүзеге асыру бойынша жол картасының 7 бағыты бөлінді. Мы распределили среди депутатов фракции. Фракция депутаттар арасында қаламыздың даму басымдықтарының барлық 7 бағыты бөлінді. Ішінара бағыттар бойынша да бөлдік. Әрбір депутат партияның сайлау алды бағдарламасын іске асырудың белгілі бір бағыты үшін жауап беріп, партиялық бақылауға алды. Отырыс барысында халық қалаулыларының бір бөлігі кейбір мақсатты индикаторларды орындау мерзімін ағымдағы жылға ауыстыру туралы бастама көтерді. Қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов өз кезегінде әрбір бағытқа нақты қаржыландыру қарастырылғанын атап өтті. Сондай ақ сайлау алды бағдарламаны жүзеге асыру жөніндегі жол картасында алға қойылған міндеттерді орындаудың нақты мерзімдері белгіленген. Бастысы біздің жерлестеріміздің әрбір семейліктің біздің алдымызда үміттеніп отырған сұрақтарын толығымен бірлесіп шешеді деп ойлаймын. Бастысы бұл біздің осы сайлауалды бағдарламамызда әрбір қадам қаржылай бекітілген мемлекетіміздің мүмкіндігіне байланысты. Соны біз уақытта осыны шешеміз деп ойлаймын. Бірлесе отырып осы сайлауалды бағдарламаны толығымен жүзеге асырамыз деп ойлаймын. Отырыс барысында атап өтілгенде қала инфрақұрылымын жақсарту мен тұрғындардың әлеуметтік әл-ауқатын арттыру бойынша барлық жобалар қолданыстағы бағдарламалар шеңберінде жүзеге асырылатын болады. Жаңа шақырылымдағы депутаттар бекітілген учаскелерде белсенді жұмыс істеуге дайын екендіктерін білдірді. Құрметті депутаттар, біз сіздермен бірге үгіт насихат жүргізген кезде сайлаушылардың көптеген өтініштерімен таныстық. Яғни бұл бағдарламаны жүзеге асыруға болады. Оған қаражат бар. Сайлаушылар бізге мәселелер туралы айтқан болатын. Оларды бірге шешуіміз керек. Қазір менің қолымда 200-ге жуық сұрақ бар. Олар негізінен коммуналдық қызмет көрсету және әлеуметтік салаларға қатысты. Нұр Отан партиясының сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыру жөніндегі жол картасы шеңберіндегі бағдарламалар мен жобалар бойынша атқарылатын барлық жұмыс фракция мүшелерінің жіті назарына алынбақ. Яғни бюджет қаражатын игеру халық қалауларының тұрақты бақылауында болады. Гүлназ Қаукен, Рыскүл Мадвасова, Самат Секенов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысында шектеу шаралары 27 ақпанға дейін ұзартылды. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына өзгерістер енгізілді. Қаулыда қоғамдық тамақтану мен ойын-сауық нысандарында, кәсіпорындарда, мекемелер мен кеңселерде бұқаралық ойын-сауық, спорттық іс-шараларды, бейбіт жиналыстарды, көрме, форум, конференциялар мен жаппай отбасылық салтанатты еске алу іс-шараларын өткізуге, оның ішінде үйде өткізуге жол бермеуді бақылауды қамтамасыз ету ұйғарылды. Құжатта медициналық немесе матадан тігілген масканы дұрыс кию талаптары нақтыланған. Маска мұрынды, ауызды және иекті тұтас жауып тұруы тиіс. Сөйлескен кезде масканы иекке сырып тастауға, қолға немесе мойынға байлап жүруге болмайды. Сондай-ақ маскаларды ашық ауада, көшеде, үйден тыс жерде, қоғамдық
қоғамдық орындарда, оның ішінде автобус аялдамаларында қызмет көрсетуге және демалуға арналған жабық ғимараттарда қоғамдық көлікте, оның ішінде таксиде COVID-19 коронавирустық инфекциясына күдікті адам мен науқасқа көмек көрсету кезінде дені сау адамдар, коронавирустық инфекцияға ұқсас ауру белгілері бар адамдар, COVID белгілері бар науқастар киюге міндетті. Қаулы қол қойылған сәттен бастап күшіне ене және оның ресми күші жойылғанға дейін қолданылады. Қазақстанда қашықтан жұмыс істеу үрдісін заңдастыруы мүмкін. Бұл мәселе қазір мәжілісте қаралуда. Депутаттар құқықтық реттеуді жетілдіру мәселелері бойынша елдің еңбек кодексіне түзетулерді енгізуді қолға алды. Жаңашылдық еңбек нарығына қалай әсер етпек? Жұмысшылардың еңбек өнімділігі төмендемей ме? Толығырақ келесі бейне материалда. Берік Төлеубай 2 жылдан бері мемлекеттік қызметте. Карантин басталған тұста қашықтан жұмыс істеген көптің бірі. Алғашқы кезде еті үйренбесе де қызметін бір ретке келтіре білген. Берік жұмыстың бұл түрінің әркімге қолайлы боларына сенімді. Еңбек өнімділігіне еш әсер етпейді дейді ол. Пандемия кезінде бізде қашықтықтан жұмыс болды, жұмыс істедім. Ешқандай қиындықтар болған жоқ. Жұмыс беру жағынан бәрімен қамтамасыз етілді, коммуникациялық телефон бәрімен. Бір қиындық болды ол тексеру кезінде арызды жұмыс берушімен байланыс қиын болды. Қазір таңда енді білетіңіздер бәрі цифровой болып келе жатыр ғой, енді цифровой болған сондықтан ешқандай қиындық болады деп ойламаймын. Өзің тәжірибем бойынша өттік, жұмыс істедік. Бүгінгі таңда қызметкерлерді қашықтан жұмыс істеуге ауыстыру тәжірибесі талай салаға таңсық емес. Тек бұл жаңашылдық еңбек заңнамасын жетілдіруге итермелейді. Сол себепті мәжіліс депутаттары қашықтан жұмыс істеу форматын заңдастыру қажет дейді. Ал мемлекеттік еңбек инспекторы Есбол Сейітов заң жобасы еңбек қатынастарын реттейтінін айтады. Тек жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы еңбек шартына қосымшалардың енгізілуі маңызды. Поправками в трудовой кодекс. Қашықтан жұмыс істеу бойынша еңбек кодексіне енгізілетін қосымшада жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы өзара келісім ескерілмек. Яғни қос тараптың шешіміне сәйкес қашықтан жұмысқа кез келген уақытта көшуге болады. Заң жобасы жұмыскерлер үшін ыңғайлы болмақ. Егер қызметкер бұрыннан жұмыс істеп келе жатса, еңбек шартына қосымшалар ғана енгізіледі. Ол жерде жұмыс беруші тараптың қашықтықта жұмыс істейтін азаматқа қандай жағдай жасалатыны анық көрсетілуі керек. Сәйкесінше қызметкердің де жұмысқа деген жауапкершілігі нақтылануы тиіс. Заң жобасында жаңа жұмыс режимдерін енгізу ұсынылып отыр. Бұл уақытша және аралас формалар. Сарапшылар болжамы бойынша аталмыш өзгеріс еңбек қатынастарына оң әсерін тигізбек. Бақытгүл Қазез, Меруерт Расулова, Руслан Ахматалиев. Алаяққа 4 миллион теңге беріп, үйсіз, ақшасыз қалды. Семей қалалық полиция басқармасына 40 жастағы әйел жүгінген. Ол бір жылдан астам уақыт тұрғын үйін сатып алуға көмектесуге уәде берген 31 жастағы қала тұрғынына қатысты шара қолдануды сұраған. Тергеу барысында азаматтың 2019 жылдың тамыз айының ортасында кейіннен сатып алу құқығымен жалға берілетін тұрғын үйді рәсімдеуді сылтауратып, 3 миллион 600 мың теңге мөлшеріндегі ақшасын иемденген анықталды. 31 жастағы жігіт кінәсін мойындаған, күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Семейде қылмысты құқық бұзушылықтардың саны артқан. Қалалық нөмір 2-ші соты өткен жылды қорытындылап 2020 жылы 300 істі сотқа артық түскенін атап өтті. Интернет алаяқтықтың түрлері жиілей бастаған. Осыған байланысты сот төрағасы Жанат Әбенованың айтуынша, үкім шығару кезінде ескерілетін жеңілдіктер қатары айтарлықтай азайған. Халық өткен жылдың көп бөлігін оқшалауда және қатаң шектеу шараларында өткізгеніне қарамастан, қылмыстық құқық бұзушылықтар азаймаған. Керісінше, олардың саны 300 іске артқан. Жыл бойы нөмір 2-ші сотқа 1024 адамға қатысты 958 іс түскен. Ең көп тараған түрі меншікке қарсы қылмыстар, яғни алаяқтық. Атап айтқанда, интернет алаяқтық жиі орын ала бастады.
Мы знаем, да, что сейчас каждый человек, чтобы продать что-то имущество. Біз әр адамның бір нәрсені сату үшін OLX және басқа да интернет-ресурстарға жүгінетінін білеміз. Бұл жағдайда алаяқтар оны пайдаланды. Олар бірдеңе сатып алуды сынады. Саталмай жүрген адам алдын ала соманы алуға келіседі. Қалған бөлігін кейін береміз дейді. Сенімділік үшін олар қолхат жазады және осылайша ұрлық жасайды. Немесе карантин кезінде болды. Ресейден дәрі-дәрмек жеткізуді қамтамасыз етеміз деген. Олар алдын ала толық төлем жасауды сұрайды. Шарасыз жағдайда адам ерексіз ақша жіберет, алайда одан кейін дәрі-дәрмекте ақша да жоқ. 2020 жылы алаяқтық бойынша аяқталған ең шулы қылмыстық іс Нұрқаржы пирамидасын құрушыларға қатысты болды. Аталмыш іс бойынша 3 ұйымдастырушы сотталды. Олар 6 және 5 жарым жылға бас бостандықтарынан айырылды. 700 было потерпевших. 700 жәбірленуші болды. Бұл жәбірленушілердің бір бөлігі ғана. Қылмыстық тергеу іс-әрекеттері жүргізілген жәбірленушілердің басқа бөлігіне қатысты. Олар тек 2021 жылы жүгінді. Яғни осы тұлғаларға қылмыстық талап 143 жәбірленушіден түскен. Бұл іс осы сотта да қаралды. Өткен жылдың үкімі заңды күшіне еніп орындауға жіберілді. Онда мемлекет кірісіне ақша тәркіленді. Сондай-ақ сотталушылардан алынған ақша жәбірленушілерге келтірілген залалды өтеу үшін жеке сот орындаушыларының департаментіне берілді. Сот төрағасының айтуынша, сотталушылардың өздері келтірілген залалды өтеуге мүдделі, өйткені бұл шартты түрде мерзімнен бұрын босатуды тағайындау немесе жазаның неғұрлым жеңіл түріне ауыстыру кезіндегі басты шарт. Көптеген алаяқтар өздерінің алаяқтық істері үшін әлеуметтік саланы пайдаланады. Последнее дело, которое вот мы рассматривали в суде. Біз қарастырып отырған соңғы істе әлеуметтік қамту қызметкерлері зейнетақы мен жәрдемақы, атаулы әлеуметтік көмек рәсімдеуге көмектесе алатындықтарын айтқан. Оларға құжаттар сенімхат жіберуді сұраған. Барлық алаяқтар онда жұмыс істемесе де, өздерін зейнетақы төлеу орталығының жұмысшысы ретінде таныстырған. Немесе олар тіпті құқық қорғау органдарында жұмыс істейтіндіктерін айтқан. Сот үкім шығарған кезде жеңілдетілетін жағдайларды, мысалы, жас балаларының болуын немесе тағы басқа жайттарды ескеретіні белгілі. Алаяқтар мұны біліп алып, оны сәтті қолданады. Алайда қазір заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес жеңілдететін жағдайлардың тізімі айтарлықтай қысқарды. Айта кетейік, бұл мал ұрлығы, жол көлік оқиғалары, терроризм, сондай-ақ кәмелетке толмағандарға қатысты жасалған құқық бұзушылықтарға жазалау шараларының күшейтілуіне байланысты. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсенбекқызы, Сәуле Байғалиева, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы. Былтыр қаламыздағы автобустарда электронды билеттеу жүйесі енгізілген болатын. Тұрғындар жол жүруде көлік карталары арқылы есеп айырысудың ыңғайлы екендігін айтуда. Енді оқушылар мен мұғалімдер көлік карталарын автобустармен қатар мектеп асханаларында тамақтану үшін де қолдана алады. Семейліктер бір жылдан бері қоғамдық көліктегі жол жүру ақысын қолма-қол ақшасыз төлейді. Естеріңізге сала кетсек, кәмелетке толмағандарға арналған электронды билеттеу жүйесін енгізу кезінде көлік карталарының үш түрі әзірленді. Төменгі сынып оқушылары үшін жасыл, жасөспірімдерге стандартты көк, жетім балалар мен көп балалы және аз қамтылған отбасылардан шыққан балалар үшін сары карталар берілді. Енді қызмет көрсетуші компания білім бөлімімен бірлесіп, мектеп асханаларында тамақтану ақысын көлік карталарының көмегімен төлеуге мүмкіндік беретін бағдарламаны енгізуде. С этого года вводится безналичная оплата. Биылдан бастап мектеп асханаларына қолма-қол ақшасыз төлем енгізіледі. Яғни балалар көлік карталарының көмегімен мектеп асханасында тамақтанғаны үшін ақы төлей алады. Аз қамтылған отбасыларында тәрбиеленіп жатқан балалар үшін тамақ ақысы бюджет қаражаты есебінен төленеді. Қолма-қол ақшасыз есеп айырысу кәмелетке толмағандардың сапарлары мен шығындарын бақылауға мүмкіндік береді. Бұл өте ыңғайлы дейді тұрғындар. Мен енді ойлаймын, ол дұрыс деп. Өйткені ол бәрі ақша карточкада жатады. 100 теңге емес, 80 теңге мен ол өзі әр мектептің өзі несі бар ғой, столовыйдары, дәмханадары. Содан кейін енді балаға ақшадай берсең, ол бала мүмкін ол ақшаны жоғалтып алады. Жоғалтып алғаннан кейін ол тамақсыз қалады деген сөз бар. Мен ойлаймын, дұрыс. Бұл жақсы тапқан нәрсе. Карточкамен балаларым төлесе өте жақсы және ыңғайлы. Өзімде 4 бала бар, 3 оқушы. Бір жағынан ыңғайлығы ол ақшаны жоғалтпайды, күнделікті карточкамен төлесе ыңғайлы болады. Карточкаға дұрыс. Мен өзім солай ойлаймын, халық қалай ойлайтынын білмеймін.
Айта кетерлігі, оқушылардың оқу орнына кіріп шығуын бақылау мақсатында қала мектептерінде турникеттер орнатылуды. Бала ғимаратқа кірген кезде өз картасын арнайы құрылғыға тигізуге міндетті. Бұл оның оқу орнына келгенін тіркейді. Данные карточки у нас с этого года. Биылдан бастап турникет арқылы мектептерге кіруге карталар пайдаланылады. Яғни турникет орнатылған мектепке оқушылар көлік карталары арқылы енеді. Бұл балалардың мектепке кіруімен шығуын бақылауға мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда қаламыздағы 33 мектептің асханаларына қолма-қол ақшасыз тамақтану жүйесі енгізіліп, турникеттер орнатылған. Бұл жаңашылдық алдағы уақытта барлық орта білім беру ұйымдарында болады деп жоспарлануда. Рыстым Адвасова, Самат Секенов, Аян Алдабергенов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Семейде көктайғақ салдарынан жарақат алғандар көбейген. Ақпан айындағы көктайғақ салдарынан 300-ден астам адам жарақат алған. Қалалық жедел медициналық жәрдем ауруханасы сынық жарақат бөлімінің меңгерушісінің ақпаратынша, көктайғақ салдарынан бөлімге келушілер қатары артқан. Соңғы 11 күннің ішінде қаламыздың 399 тұрғыны сынық жарақат бөліміне медициналық көмекке жүгінген. Зардап шеккен 99 адам сынықпен жеткізілсе, 240 адам жарақат алған. Естеріңізге сала кетейік, өңірде жаңбыр жауып жолдар көктайғаққа айналған болатын. Өзгеде жаңалықтар, қаламызда мектеп кітапханасына кітап сыйлайық акциясы өтуде. Мақсаты әрбір отбасында оқылған кітаптарды кітапханаларға тарту ету, сол арқылы мектеп кітапханаларының кітап қорын толықтыру. Республикалық мектеп кітапханасына кітап сыйлайық акциясы нөмірі 49-шы мектепте де жалғасын тапты. Жоба оқушылардың сауаттылығын арттырып, жан-жақты дамытуды, сол арқылы өскелең ұрпақтың әдеби шығармаларға деген қызығушылығын оятуды көздейді. Біздің мектепте осы жоба арқылы оқитын мектеп жобасы әзірленіп жатыр. Бұның жоспары бойынша біз 5 бағыт алып отырмыз. Бірінші бағыт барлық пәндер бойынша оқу, екінші еркін кеңістікте оқу, үшінші заманауи отбасылық оқу дәстүрлері, одан кейінгі бағыт оқитын уақыт. Атап өтерлігі, мектеп дәлізіне халқымыздың классик ақын жазушыларының суреттері ілінген. Ерекшелігі оларға QR-кодтар орнатылған, яғни ақпараттық стендтердің көмегімен оқушылар қаламгерлердің шығармаларын электронды түрде оқи алады. Жалпы кітапханамызда автоматтандырылған QR-код арқылы стендтер орнатылған. Бұнда кез келген оқушы өзінің қалаған әдеби шығармаларын, өлең жинақтарын, ұлы тұлғаларымызбен танысқысы келсе, сол QR-код арқылы жаңағы ұялы телефон арқылы түсіріп, ақпарат алады. Мектеп кітапханасына кітап сыйлайық атты акция аясында кітапхана компьютерлеріне арнайы лицензиялық бағдарламалар орнатылған. Оның көмегімен кітапхана қорындағы әдебиеттердің тізімі есепке алынып, жинақталады. Бұл компьютерде бағдарлама мектеп кітапханасының қорын есепке алу, жинақтау және өңдеу процесін толық автоматтандыру жүйесі және жүйелеу үшін жасалған. Оқу мектебі жобасы аясында оқушылар оқырманның ой өрісін кеңейтіп, кітаптармен танысу, бірегей мүмкіндік көрсету бағытында бірқатар іс-шаралар кітап жоспарланған. Акцияға мұғалімдер мен оқушылар және ата-аналар қолдау көрсеткен. Кітап жас ұрпақты тәрбиелеуге, олардың бойында отанға деген сүйіспеншілікті қалыптастыруға септігін тигізеді дейді шараға қатысушылар. Менің кітап мектеп кітапханасына сыйлайын деп отырған кітабым Семейдің құрметті азаматы, Әуезов танушы Қайым Мұхамедхановтың Алаш мұрасы атты кітабы, сонымен бірге Оразақын Асқардың Қос қоңырау, Ханғали Сүйіншәлиевтің ғасырлар поэзиясы сияқты кітаптарын сыйға бергім келеді. Бұл оқушылардың қызығушылығын да арттыратын, болашақта кітап сүйер ұрпақтың көбейетіне мен сенімдімін. Кітап асыл қазына, сан ғасырлық ақыл ойымыздың жемісі. Кітап ұлттың ұлылығын көрсететін шығарма. Сондықтан біз кітап оқу арқылы жас жеткіншектерді өз ұлтын сүйетін патриот етіп тәрбиелейміз дейді ұйымдастырушылар. Рыскүл Мадвасова, Альбина Тумар, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы. Бүгінге осы, жаңалықтардың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.